Армысыздар, эфирде шешими бар және мен Данеш Асқарбекұлы. Қашан мен қай осындай соқ? Сіз арнасқа айтыңызшы отсаңыз. Не бай жігітке мен берем қызымды деп. Ойбай, өтірге айтпа, ондай әңгіме болған жоқ. Қармаған деп тұрып айтқан шешесі маған. Құдай көріп тұрғын. Мен айтпайын деп едім, айтқыздыңыз. Сиет, жатат, құсат, лақылдат. Кімсіз сен? Танымады балам. Ой. Келді, 15 қасымда болды. Жазарма мені. Мен сені ешқашан тастаған емес. Қопсы көрдіңде жоқ. Шала туылған ол әуір. Біз анасын қауып алып келіп, сол кісінің рұқсаты керек. Зорлап алып келген жоқсыз ғой. Зорлап алып келген жоқпыз. Акиматтан хабарласыпты. Таудан қоңыр екен. Сол бастыққа звондаған. Бастығы алып келді. Бастығы алып келді. Өзі келмеді. Өзі келген жоқ. Өзі қарсыласты. Жақсы, түсінікті. Осы дау жанжалдың басты себепкері Жұлдыз секілді біздің тілшілеріміз бірнеше күн бойы Жаркент қаласынан Жұлдызды іздеп, ақыры оны Жаркенттен емес, мүлдем басқа жерден тапты. Дәл қазір экранға назар аударайық. Одан кейін қызым бар, қызым суреті жоқ. Енді ВК-дан көремін бірақ. ВК-дан көрем. Кенжеғарай ба? Жоқ, Ақмаралда ғой, соны көремін. ВК-дан көремін. Медеттің фамилиясымен кірем, сабыр. Кірсем түгел, сол ВК-да бар. Сол ВК-дан көремін қызым. Бұқа іштеңке салмаймын. Е, амалым жоқ, суретіне қараймын, жылаймын. Кейде өзімді ойлаймын. Шешесінде де үй жоқ, өзінде де үй жоқ. Мына жерге жұмысқа келген жоқ, бір біздің көршінің қайынысына тиіп күйеуге тиді. Көршіге тиген маңызды емес, неге баласын көрсетпейсіздер анасына? Келмеген ғой, бірақ жер Жаркент видеоны қарайын. Құрметті сарапшылар, біз Жұлдызды Алматы қаласынан таптық. Енді видеодан өздеріңіз көрдіңіздер. Қалай ойлайсыздар, баласын тастап кеткен 12 жыл бойы қарамаған адамға ұқсай ма? Сіздер баласына зар болып жүрген адам екенін көріп тұрмын. Бір түйір көзі жасына сеніп отқан жоқпын мен. Камераға ойнап керек емес еді. 10 жыл керек болмаған бала, бір сәтте керек болған ғасырында өмір сүріп жатқан жоқпыз. Жақсы, да болушы еді. Жақсы, қызымды көруге айтуы оңай ғой сендерге. Жақсы, қызымды көруге зар болып жүрмін деген Жұлдыз бүгін бізге студиямызға келген еді. Дәл осы студияда өз аузынан сол Жұлдыздың өзінің шындығын естейік. Саламатсыз ба? Қашан мен қай осындай сонда да осындай болды. Неге өтірмек? Міне, мына сонда да осында. Өтірімді соқпа. Сіз араласпайтын шотсаңыз. Сіз екі айтпа. Не деген махаббат қоянды кеткен. Жұпты 10 жыл бойы махаббаты туамай атыр туған қызына. Сізде не деген махаббат 2 жылда пайда болды. Ашық ондай сөз айтқан емес қой. Неге қызыңыздың, тұңғышыңыздың туу туралы куәлігінде әкесінің фамилиясы тұр. Менікінде тұр. Әкесінің фамилиясы сіздің фамилияңызбен жазылып кеткен. Бұл кісі жоқ, бұл кісі тұрмаймын деді маған. Заңды некеге тұрмаймын деді. Сіз бас тартты бұл. Құдай төбемде тұр. Өтірік болса, өтірік болса айт маған прямо. Мен саған айттым, заң некеге тұрайын. Өтірік болған неге ұмды? Дедім. Бардық, барып еді тура сол жерден қаштың сен. Болды, мен тұрмаймын, ойбай екінші көтерілмеймін дедің. Сонда құжат жоғалды деген бәрі өтірік әңгіме болып тұр. Менде сіз неге бастадыңыз? Өтірік әңгіме, құжат жоғалған жоқ, құжаттың бәрі апада. Өтірік айтпа, апада. Медет, заңды некеге тұрған бастатқаныңыз рас па? Бастатқан, иә. Мен некеге отырайық дедім. Жоқ, отырайық, отырайық. Бастартты. Екі үш күн тұрамыз. Екі үш күнде мамасы келеді, қызын алып кетеді, ана жаққа, мына жаққа. Қайтадан тағы келеді, тағы сол тұрып айтты, сен не бай жігітке мен берем қызымды деді. Ойбай, өтірік айтпа, ондай әңгіме болған жоқ. Жармаған деп тұрып айтқан шешесі маған. Құдай көріп тұрғын. Мен айтпайын деп едім, айтқызбыдыңыз. Өйтіп айта алмайды. Ол ондай алып барған отбасы емес қой. Бай отбасы болса екен, сіздер жармаған деп айтатын. Жұлдыз, өйтіп пәтер жүрген адам неге айтады? Мүмкін емес ондай. Сіздің қызыңыздың туу туралы куәлігінде менің фамилиям тұр. Фамилиясы. Және сіздің бұрынғы күйеуіңіздің фамилиясы да сіздің тегіңізде тұр. Өтіп тұр, иә. Ол қалай болды?
Әкесінің фамилиясына сол кезде медикеге сөйтіп жазып береді екен. Жоқ, енді кім дегенде? Бұл жерде заң неке болмағаны деген солай жасалады ол. Одан кейін Жұлдыз, сіз одан кейін күйеуіңізге айттыңыз ба? Әй, мынау дұрыс емес қой. Өзіңнің тегің болу керек. Қызым, сенің тегіңде болу керек деген. Мейлі жүре берем деді. Жүре берем бол, тұрмаймын мен ЗАГСке деді. Некеге тұрмаймын деді. Орда да, соқты да, байынсаға да түсірді да, өтірік болса төмді алла тағы. Несін ұрды? Ұрып, тепкіліп, арақ ішіп, мас кеп, құдай бар ғой өтірік болса. Өз ара келісімге келейік, студия бармай қояқ деген әңгіме айтып деп тұрсыз ғой. Қандай келісім сол? Жоқ, олар берген студия деп айтқан жоқ ол кезде ояқта. Ояқта жүргенде студия берем деген жоқ. Бұлар бізді мен шақыртты. Келдім өз аяғыммен, қашпайды, не кетпей. Келдім. Қызыңыз үшін келдіңіз, иә, құжатына? Қызым үшін келдім. Дұрыс па? Құжат дұрыс емес деді. Мен кінәлі емеспін оған. Медет кінәлі, некеге тұрмаған дедім. Сөйтіп едім, ана кісі тұрды. Жалап, сен жалап, анау мынау деп маған тоқтады. Сонымен ойбай өйтіп айтпаңыз дедім. Мені сіз білмейсіз, танымайсыз. Қазір қазір көрдім ғой сізді дедім. Сіз мен жалаптан жалап салатын. Егер мен сол жерде бұл кісіні солай атаған болсам, дәл қазына жерде менің алдым көрсе. Менің бұл білді. Егер мен олай атамай өзі ойдан шығарып отырса, дәл көрдіңіз бе? Құжатында рәсімдеп беруге келіп тұр ғой. Сотқа беруге қорықты бұл кісі бізді. Ойбай, сот шешсін деп едім. Содан бұл шыға салды да мәшинеге қарай маған айтты. Сөйлегенде жоқ қой. Маған қызым айтты. Мынаған айғайлады, айғайлады. Көрдіңіз бе, бас бермейді. Отырмақ жұлып жеп қоя жатады мен сомның алдында. Шын айтайын. Бүйтіп айтты маған, сен заңның ештеңкесін білмейсің, моласың деді, ештеңке білмейсің, заңның бәрін білмейсің, ештеңке білмейсің. Жүрген жерінің бәрін камераға түсіріп, кіммен араласып жатыр, кіммен жүріп жатыр. Сіздер қазір мында ештеңке білмейсіздер, иә? Сіздің мекеніңіз шынайы екенін жатсыңыз. Мен қазір өткен өмірімен бұл қыздың мынаумен қалай тұрды. Қазір кіммен тұрып жатыр, мен шатағым жоқ. Маған документ ауыстырып берсе болды деп келіп отырмын. Сіз неге оны кім жатқан нишарың ба? Өтірігін соғып. Сіздер қазір дәл осы баланың құжатының мәселесін шешілмеуіне Айгүл ханымды кінәлап отқан секілдісіздер. Жоқ, бұл кісі. Бірақ мен осы жерде Жұлдыз сізге сұрағым бар. Қазір ЗАГСке бардық біз. Былай міне, машинеден түсе салды да айғайлады. Сол айғайлағаннан ЗАГСтегі әйел өліп қалған жоқ, әлі отыр. Бұл жерде айтып отырсыз, айтып отырсыз бір нәрсені. Әне, көрдіңіз бе? Бұл сөз бермейді осы. Кірді де солай айғайлап нетті. Оны сен жалап, балап деген сөз ол жерде ауыздан шыққан жоқ ешкімнің. Жұлдыз, мүмкіндіктер медет сөйлеп алсын. Жоқ, бүйтіп айтты, заң законның ештеңкесін білмейсің деді. Ондай сөз болған жоқ. Сенен алимент аламыз, толық қақымыз бар деді. Мен через нотариуспен шыныңызды айтыңызшы, неше рет сіз тұрмыс құрдыңыз? Мен тұрмыс құрдым. Неше рет? Одан кейін екінші рет сажитель болып тұрдым бір кісімен. Болды. Одан кейін тұрмысқа шыққан жоқпын мен. Ал өзі төрт рет қатын алды. Сонда оныкі белгілі емес та обязательно аласыздар да мені қардалап тұрсыз. Қазір қарап тұрмын, үш еркектен немене үш баласы бар. Ондай әңгіме. Екі рет тұрмысқа шықтыңыз, одан кейін. Жоқ, біреуі азаматтық, біреуі ресми. Азаматтық некеде ме? Неке, екеуісінде де жоқ. Мына кісіден басқа тағы біреу тағы біреуге шықтың ғой, иә? Қазір екі бала тудың, иә? Болды, сол екеуі ғой. Екеуі. Қазір анаңыздың қолындағы екі баланың әкесі біреу ме? Иә. Кім олады? Нұрдәулет. Нұрдәулет? Онымен неге айрылысып кеттіңіз? Сосын Расул деген айтты ғой тағы бір. Мына кісі сияқты арақ ішеді, сиеді, жатады, құсады, лақылдады. Сонымен ажырасып кеттім. Ол да арақ ішеді, ол да ұрады. Ол да тепкілеп, ол да ұрып. Ал балаларына қарай ма ол? Қарамайды балаларыма. Алимент төлей ме? Төлемейді менде. Жақсы, сіздің екі балаңыз
Ülken әпкесі бар екенін біле ме? Біледі. Енді олар кішкентай әзір. Бұлай сырттай болса да айтып отырсыз ба? Айтам. Суретін көрсеттіңіз бе? Көрсеттім, ВК-да бар. Медетті, ВК-да бар. А олар сөйлесіп тұра ма? Жоқ, сөйлесіп. Сөйлеспейді. Кішкентай ғой олар. Я кішкентай ғой, 8-де ғой. Үлкен 8. Үлкені 7-де. Одан кейін 2-де. Жұлдыз, біз сіздің балаларыңыз туралы бір дерек іздеп тапқан едік. Назарыңызды экранға бұрыңыз. Кенже Қараева Кәусар, мен осы сынып жетекшілікті ақпан айынан бастап алдым. Содан бері қарай интернатта жатып оқитын оқушы. Анасы дүйсенбі күні ертеңгісін алып кеп қояды. Жұма күні сабақтан кейін алып кетеді. Кей күндері ертерек сұрап алуға тырысады. Дене сабақтар сияқты. Уақытында алып кетеді. Жұма мен дүйсенбі арасында. Өзінің басында. Яғни тағы да интернат, иә? 25 мамырға дейін, 23 күні сабақ аяқталғаннан кейін сұрап алып кетті. Анасы өзі келіп, біз мал бағатын едік. Сол себепті сол жаққа кетеміз. Бұл жақта ешкім қарайтын ешкім жоқ, қалдыратын ешкім жоқ, бұны алып кететін де ешкім жоқ. Сол үшін өзіммен бірге алып кетуім керек деп алып кеткен. Балаларыңыз интернатта тұрып жатыр екен. Не үшін интернатқа өткіздіңіз? Қызым оқып жатыр интернатта, енді оқып білім алу керек. Жоқ, интернатпен сіздер андай балалар үй сияқты қылып. Жоқ, оны мен түсініп тұрмын. Оны мен түсініп тұрмын. Баланы көрмеу деген сөз. Кейде анасы жұмыста жүрген кезде бала қарап. Соны жасап отыр. Модель қайталанып жатыр. Өзіңіз танып тұрған жоқсыз ба? Үйде анасы бере алмаған білімді ала алады ғой аяқта. Мен жұмыс істемесем кім бағады менің балаларымды? Жақсы. Не үйім тұрған жоқ. Не күйім тұрған жоқ. Мен басым квартирада квартира жүрмін. Интернатта да дипломдай маникулда болған соң мен алып кеттім. Барлық мәселені түсініп тұрмын. Интернатта мен де оқыдым, бірақ 7-ші класстан бастап. Но кішкентай бала бір жастан бастап интернатқа өткізетін жағдай, сіз ешкіміңіз жоқ. Бірақ қазіргі таңда мамамыз бар ғой, бірінші класстан бастап. Ол кісі ауылда тұрады, мына кісі жалғыз өзі тұрады. Осы менімен жұмысқа барады, екі бала қайда қалады? Интернат негізі тиімді бұл кісіге. Демек сіз қазір балабақшадағы балаңыз өскеннен кейін ол да интернатқа барады ғой? Жоқ, оны мен айттым. Осы сентябрьда Құдай бұйырса, алла бұйырса ауыстырамын мектепке, ана жаққа. Жақсы, қазір мұнда сіз жалғыз тұрып жатырсыз ба? Жалғыз. Кішкентай балаңызбен бірге? Иә, квартирада. Жоқ, балалар мен де алып келдім. Ешкіммен тұрып жатқан жоқсыз ба? Жоқ. Онда дәл қазір студияға тағы бір кейіпкер шақырайын. Ол кісі өзін сіздің бұрынғы жігіті ретінде таныстырған еді. Бұрынғы? Қарсы алайық. Танымай отырсың? Кімсің сен? Рүстемін. Танымадық бақшылығы. Ой. Кім ол Рүстем деген? Танымаймыз біз. Мен атым Рүстем. Бала нағыз мен танимын. Танысқанда қызды телефонмен, бір қыздың арқылы танысқанмын ба өзімен. Телефонмен? Иә. Келді. 15 күн қасымда болды, жынымды айтайын. Өтірік айтады. Өтірік емес осында. Білмеймін ғой мен қайдан білемін. 15 күн қайда қасыңызда? Қай жерде болдық? 15 күн қасыңызда. Не үшін келіп тұрсың мына жерге? Сен дыма бірдеңе ғой. Жұлдыз, мына жеріне қараңызшы, сіз шынымен танымадыңыз ба, жоқ әлде танымаған тұрып отырсыз ба? Танысам мен танимын деп неғып айтпаймын, танымай тұрсамбағандай 15 күн жеке өмір деп өтірік айтады. Құдай төбемде тұр, өтірік айтпасын. 15 күн тұрған жоқ. Мен де сені көрген жоқ қой басшы. Әкегің нешен біледі ауыл? Не үшін келіп тұрсың мына жерге? Соны айтуға келдім ба, 15 күн тұрғаныңды? Мен өзімді алдап кеттім. Сізге қалай сенемін? 15 күн ішінде сізге Жұлдыз не айтты? Мен бір қызым ғана бар деді. Ұлдар туралы ештеңе айтқан жоқ маған. Кейін мамасы да жоқ болған. Жоқ, жаңа сіз айттыңыз ғой, екі балам бар деп айтты деді. Қазір мен нақты айтып беріп отырмын ғой енді. Бұл кейін айтып жатыр ғой, мамасы да өліп қалған бұл үшін. Мен араласпаймын мамаммен деген. Ол жағын сұраған да жоқпын, не қандай тоқтай тұр, бұл жерде бір шикілік бар дедім. Ей, аманыңда, міне жолыңа ақшаңды берейін. Танымаймын. 20 мыңды қолына санап тұрып алып кеткен. Өтірік айтады, ондай ештеңе. Мен өтірік айтпаймын ешқашан. Жоқ, мен барғанда қаяқ. Қой, ауылға бардым. Рүстем, сіз Жұлдызға Жұлдыздың түсік жасатуына көмектескен екенсіз. Жоқ, сіз соған куә болған екенсіз. Сол рас па, сондай дерек бар? Жұлдыздың түсік жасатқанын білесіз бе? Иә. Оның кімнің екенін білмеймін. Ол кімнің баласы? Ол кімнің баласы екенін білмеймін.
Bilmeyiz. Bırak. Ben bilmiyim. Ne yapacaksın? Ne aladı? Ne aladı? Bırak o ne de tömü yapta kalada durat bilem. Azır sizin için tavuk bir oğun. Yıldız, sütük jasatkanınız arası mı? Yok, ötürük. Koy Yıldız, ötürük ayıp be. Yıldız'ın sütük jasatkanı bilesiniz mi? Ye. Onun kimin neyini kim bilmiyor? Ol kimin balası? Ol kimin balası kim bilmiyor? Yok, ötürük. Koy Yıldız, ötürük ayıp be. Кішкентайынан анасының мейірімін көре алмаған Ақмарал анасын кешіре ме? Ол басқа әкеден туған бауырларын қабылдауға дайын ба? Анасы мен қызы 12 жылдан соң көріспек. Ардамыздан алыстамаңыздар. Кешірін, сонда 15 күн бойы сіздің үйіңізде тұрды. Сіз үйде өзіңіз жалғыз тұрасыз. Солай ма? Жұлдыз араңызда, екеуіңіздің араңызда сонда екеуіңіз былай ер мен әйел ретінде тұрдыңыздар ма? Көрмеген адам мен. Көрмеген адам мен тұрды. Күйеуге шығатын кезде мен ары кетсе барай, мен ажырасып келем, бірақ саған тием деген, әкем қарсы деп. Әкем қарсы? Әкем қарсы деді. Әкем қарсы деді. Әкең бар ма еді? Сіз жерде бір өтірік айтып отырсыз. Сізге әкем бар деп айтты. Өтірік, жала бұл. Ал сіз сонда ажырасып келгеннен кейін жұлдызды әйел қылып алуға дайын болдыңыз ба? Дайын боламын. Иә. Жақсы көрдіңіз. Танымасам қалай дайын болады бұл? Деп танымайсыз. Әлі де жақсы көресіз бе жұлдызды? Жақсы көрдім. Бәлкім мойындарсыз шынымен де. Мен жақтан келіп отырған жоқ нәрсені қалай мен мойындаймын? Айтыңызшы, мен жақтан келіп отырған. Өтірік айтып тұр, мына билет әкеп тұрған шығар. Жұлдыз, қалайсыз? Айтыңызшы Жұлдыз. Міне, алдыңызға Рүстем келіп отыр, ол айтады, біз бірге тұрдық. Тіпті үйленеміз деп шешім қабылдадық. Мен бармын ғой, қасында мен жүрмін ғой, жыл 12 ай менің қасындамын ғой. Енді Диқан Қайрат ауылында сіз тұрған жоқсыз ғой. Жоқ, аттаған ізін маған айтып отырады ғой, қаяққа кетіп, қаяқта жүргенін мен біліп отырамын ғой бұның. Өтірік, мама, өтірік айтып, менен басқа ешкім өтірік айтпайды. Өтірік айтып, мен оның шешесімін. Жақсы, онда қызыңыздың түсік жасатқанын білесіз бе? Аузыңды жау. Түсік жасатқанын. Қай кезде жасатты? Мінекей, бөлден бейтаныс адам айтып отыр ғой. Көктемде? Қай жаққа жасатты? Больницада мен айтып отырмын ғой, больницаға барғанмын. Осы қызды мен өз көзіммен көріп. Мен Байдасада действительно жатты, бірақ почкасынан атыр не жатты. Екі бүйрегіне алғанда отказ жасағанда барған. Бүйрегінен отказ жасады, екі бүйрегі содан жатты. Онда да анау біледі бүйрегім ауыратынын. Бүйрегінен отказ жасап, бұны скорый алып кетті. Жақсы, Жұлдыз, сіз мойындағыңыз келмейді. Өтірік. Солай ма? Өтірік. Мүлдем мойындағыңыз келіп тұрған жоқ. Жұлдыз, енді қараңызшы, сіз жалпы өзіңізді қандай анамын деп санайсыз? Мен жақсы анамын. Жақсы анасыз. 12 жыл бойы сіз тұңғышыңызды көрсетпейді. Көрсетпесе мен қалай көремін? Көрсетпейді. Сіз анасыз ғой. Ана деген бала үшін мұхитты да кешіп өтеді демеймін. Бармадым ба? Бардым. Көрсетпейді. Неге полициямен бармадыңыз? Неге сотқа шағымданбадыңыз? Ой, мен ондайларды білмеймін ғой. Айтқан ғой, айтып тұр ғой, топассың, заң закон ештеңені білмейсің деп отырды ғой маған. Жоқ, не? Мен заңның бәрін білемін деп. Сіз қызыңызды жақсы көресіз бе? Солай сапырғанды ғана біледі екенсің сенші. Құдай төбеңде қарап тұр ғой. Құдай дауыздарың ала бермеңдер. Жұлдыз, мен сізге сұрақ қойдым, сіз жауап бермедіңіз. Қызыңызды жақсы көресіз бе? Жақсы көремін. Алғым келеді қолыма. Өзім баққым келеді. Не ішсем, не жесем бергім келеді. Ал ол сізді жақсы көре ме? Жақсы көреді. Қалай білесіз? Жақсы көреді. Оны қайдан білесіз жақсы көретінін? Неге жақсы көрмейді? Конечно, айдап салып отырса. Кім болса да айдап салып, миына құйып сағаныш. Соңғы рет қашан көрдіңіз қызыңызды? Қызыңызға өміріңізде сыйлық бір сыйладыңыз ба? Көрсетпей жатыр деймін, көрсетпесе мен қарай сыйлаймын. Жарай, көрсетпесе көрсетпей ақ қойсын. Пакетке жазып, қызыма хат деп жазып, бірдеме тастадыңыз ба? Қаяққа тастаймын мен? Енді үйін білесіз ғой, үйін білесіз, айдап тұрмайды, басында тұрмайды. Көршіге қалдырып кетуге болады. Көршіге қалдырып кеттіңіз, мектебінен ұстаңыз. Үйге кіргізбедік, мектепке барады. Мектепке барады. Мектепте жүреді, ол кіргізбей қойды деген өтірік әңгіме ол. Любой адам көрем деген мектепте жүр. Кездесем деген адам кездеседі. Өліп-өлген қыз 14-те бойжетіп қалған қыз. Жұлдыз,
Соңғы рет қашан көрдіңіз қызыңызды? Айтып тұрмын ғой, осы жақында ғана алып келді деп тұрмын ғой. Ана несін ауыстырып бер деп. Сөйлестіңіз бе? Сөйлестірмейді анау. Аузына келгенін айтып сөйлестірмейді. Жақсы. Дәл осы жерде Ақмаралдың қызыңыздың сіз туралы пікірін білейік. Экранға назар аударайықшы. Мен жататын жерім менің назер. Мен осы жерде жатамын. Потом мен сабақ оқитын жерім назер. Мен осы жерде сабақ оқимын. Сосын анда-санда сурет саламын. Одан кейін мен суреттерім, салғандарым міне осындайларды салам. Ақмарал, сен фамилияң қалай? Кенжеғараева. Кенжеғараева. Ол кімнің фамилиясында? Ол ана адамның бұрынғы. Бұрынғы мамамнан. Жоқ, екі жасынан бері көрген жоқ. А, есімде, оны танымайын да. Көрінбейді. Жоқ, көрінгеймейді. Өйткені ол тұстап кеткен. Оны кім айтты саған? Оны мен өзім білемін. Маған апам мен папам ғана жанында жүрді. Болды. Мамам тастап кетті деп кім айтты саған? Папам айтты. Папам айтты. Мен өзім сұрадым. Балаң көрдің ба? Қарсы қойып саған. Папам айтты. Жалған. Мұшу қойы көрмейді. Сол? Өйткені ол маған кезінде жоқ. Оны елестете аласың ба? Қандай екенін, түрін? Суреттен көргісі көрдің ба? Жоқ. Мен көргім келмейді. Қандай қиын, ауыр сәт. Біз айтамыз жаңа, айтып жатсыздар, барлығы өтіп кеткен нәрсе, өтті, кетті, болды, бояу, сіңді деп жатсыздар. Құжат бұл жерде деп шыңғырып жатсыздар да. Басты мәселе құжат демес, басқа демес. Басты мәселе ана мен баланың қарым-қатынасы. Мына қыз ертең өмір бақи соның зардабын шегеді. Анасынан алмаған жылылық өмір бақи оған серік болады. Мен айттым бағана мына кісіге, 100 адам кеп қасына жанашыр қой, бір ананы ешкім әлемде алмастыра алмайды. Ең болмағанда анасын кездесіп әрекет жасатпадыңыз ба енді? Жұлдыздан сұрайыншы. Жұлдыз, қызыңыз сөйлеп жатқан кезде неге экраннан бетіңізді бұрып кеттіңіз? Мен қанішті қарсы қойып саған. Қарайтын бет жоқ деп айтсай, қайда қарсы қойған? Мектептен бар, мектептен ұстауға мүмкіндік болады. Бір сәт мойындаш, бағанан бері сіз жақтап отырмыз. Бір сәт айтшы, мен де кінәм бар, мен бармадым. Барлық 100% өзімнен қолымнан, күшімнен келетін нәрсені істемедім деп айтшы, бір ауыз. Мойындаш өзіңе, ең болмаса, бізге болмаса да. Жұлдыз, айтыңызшы, қызыңыз сөйлеп жатқанда экраннан бетіңізді бұрдыңыз. Мен ойладым, жылайды деп. Неге қарамадыңыз, айтыңызшы? Ана көз жасына сеніп отыратыңыз ғой. Сіз ВК-дан интернеттен суретіне телміріп қарап отырам дедіңіз бізге. Ал дәл қазір қызыңыз сөйлеп жатқанда сіз жалған бірдеңе деп. Мына кісілер жалған қойып тастаған деймін маған қарата. Қайрап салған. Біліп тұрмын ғой, белгілі болып тұр ғой. Сіз қараңызшы, 12 жыл бойы күнде бірге тұрып жатқан адамдар көзіне жас алды. Жылап жатыр. Дәл сол эмоцияны мен сізден күтіп едім. Мен де күттім. Апа, неге жыладыңыз сіз? Шала туылған ол әуір. Бұраштарда біледі, қайтып баққанынды қайтып өсірді. Қашысында пысырамайды, өтірік қой өзіңді реанимациядан шыққан. Сіз бардыңыз ба байынсаның алдына, радомның алдына бардыңыз ба? Сіз әуелі жұлдыз, сіз әуелі рахмет айтыңыз. Жоқ, осанған кезде радомға барған жоқ. Ол мәселе емес, сіз бірінші рахмет алғысыңызды айтыңызшы, 10 жыл. 12 жыл сізді балаңызды бағып отыр. Мен радомға барған жоқ туған. Жо, барсын бармасын енді бақытты ғой енді. Қанша дегенмен бұл кісі бақытты екі жағында. Сіз жасалмаған нәрсені ол жасап отыр. Мына жерде жұлдыз қараңызшы. Мына жерде әжесі түсінікті, әкесі түсінікті.
Бірақ мында сырт көз сарапшылардың өзі жүректері елжіреп, қазір көздеріне жас ала жаздап қарап отырды. Бірақ дәл сол сезім сізде болу керек еді. Бірақ сол сезімді біз ешқайсымыз сізден көрмей тұрмыз. Енді қарамайсыз ба, анасының берген тәрбиесі, анасының өзінен жылулық алмаған бала қандай жоқ жылулықты баласына береді? Бәріне дайынсыз ба? Онда неге сіз мына құжат мәселесін шешуге талпынбайсыз? Неге кінәлау керек? Жоқ, тіпті жақсы бұл кісілер сізді қараласын, даттасын. Жоқ, даттасын, бірақ ана ретінде, сіз ана ретінде қызым үшін де бәрін көзім жұмып тастап шешуге болмай ма? Шешіп тұрмыз ғой. Ана кісі тұрды да маған айтты, алиментке берем деді ана кісі. Алиментті өндіріп аламын деді. Айналайын, қазір саған бізші, егер заңгер түсініп білсе, қазір біз саған алиментке де бермейміз, сотқа да бермейміз. Баланың әкелігін бізге жазып берші, отказ бер. Болды. Әй, әкесі өзі шешімей қайда барамыз, береміз ғой. Мен сомға алып келген кезде, егер миы бар болса, менімен сөйлесе, мен баласымен сөйлесе едім. Менің алдыма келсең, мен бері айтамын ғой қызыма ақылымды. Мен сізді көрмегенім, танымасам, қайдан іздеймін. Дауласу доғырайық. Жұлдыз, жаңа көзіңіздің қиығымен болса да қызыңызды көрдіңіз ғой? Көрдім. Қандай қыз болып өсіпті? Қызыңызды көрсеңіз не айтар едіңіз ең алғаш? Ең алғаш айтар едім. Кешір дейтін едім. Басқа ештеңе айтпаймын. Не айтамын мен басқа? Мыналар көрсетпесе мен кінәлі емеспін. Жұлдыз, онда мен сізге сол мүмкіндікті берейін. Қазір студияға қызыңыз Ақмаралды шақырамын. Ай, маман ғой, не мен емес, ол істеген. Осы кісілер істеген, мен емес. Шартасын сөйлесін. Өзі бала өз шешсін. Я қасына отырсын, қасына отырсын. Мен кінә жоқ. Сөйлесін. Мен тастап кетіп тағы. Шала. Апа, іштеме сөйлемеймін. Мен өтірем. Мен сізді жақсы көремін. Бермей отырсам. Мен жоқ. Іштеме, ешкім сөйлемейік. Мен сені шошын тастады емеспін. Мен арашкин емеспін. Өтірік айтып отырмын. Sen beni o zaman kadar üniversite bitiriyordun lan. Hayır, sen beni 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 сен маған қанша бардым мен есімді ұлына. Көрсетпейді сені ешқашанда. Білсең сен. Саған айдап салып отыр мені. Қашпа менен.
Мен сенің анаң қажыпа ешқашан да. Марал. Қашып қайдам. Қызымның әкесі екенімді дәлелдей алмай жүрмін. Осылай деген жәркенттік Медет Сабуров шешімі бар бағдарламасынан көмек сұрады. Айтуынша 14-ке келген баласының туу туралы куәлігінде әкесінің тегі қате көрсетілген. Құжатты қалпына келтіру үшін бұрынғы әйелінің келісімі қажет. Алайда жасөспірім қыздың анасы тура 12 жыл бұрын отбасын тастап бір ауыз сөз айтпастан қашып кеткен көрінеді. Біз журналистік зерттеу жүргізіп, Жұлдыз Кенжеғараеваны іздеп таптық. Жылдар бойы хабар алмаспаған ана мен бала студияда қауышты. Олардың ендігі тағдыры не болмақ? Жұлдыз, жаңа ең алғаш көргенде не сұраймын деп едіңіз қызыңыздан? Қайдап салып отырған қара еді. Маған қарата қарсы қойып тастады жүр балам. Өзіңіз ақтамаңыз. Қызымды көрген кезде бірінші не сұраймын деп едіңіз? Мен сізге мүмкіндік беріп отырмын ғой. Жақсы көресің бе деп сұрасаңшы. Ақмарал, анаң алдыңа келіп отыр. Сұрасаңшы. Анаңның қолынан ұстағың келмей ме? Жоқ, ұстағым да келмейді. Анаңды неше рет көріп отырсың қазір? Вообще көргенде жоқ. Танымайын. Өтірік, Марал. Анаңа не айтқың келеді қазір? Сен неге мен туып тұтып кетті? Өтірік, мен сен тастаған жоқпын. Өтірік, жалған. Бәрі жалған, неге айтады? Неге өтірік айтады, неге қарсы қояды маған сен? Өтірік, тастаған емеспін мен сен. Тартымымды тастаған емеспін. Жұлдыз, қызыңызды студияға шақырардың алдында мен сізге сұрап едім. Қызыңызға бірінші көргенде не айтқыңыз келеді дегенде? Кешірім сұрағым келеді. Кешірмей. Қарсы қойып тастаған бірақ маған. Сен действительно қарсы қойып тастаған, қазір көріп тұрмын ғой қарсы қойып тастаған. Алдында олай сөйлемегенсің сен маған жәркетке барғанда. Анаңды кешіргің келмей ме Жұлдыз? Жоқ. Қарсы қойып тастаған. Ақмарал, сен бұл студияға келу сен үшін оңай болмаған мен түсінемін. Сенің кішкентай жүрегіңе соншама жүк түсіп тұр. Бірақ сен ештеңеге қарамастан осы студияға менің де айтарым бар деп келдің. Бәлкім анаңды көру үшін келдің бе? Жоқ, мен жай документім жасаса болды. Не папа мен қалам. Бәлкім әжемді ренжітіп аламын деп айтқың келмей тұр ма? Өзіңнің шындығыңды айтшы, қалауыңды айтшы, қандай мақсатпен келдің? Мен бұл жерге документім жөндетсін деп. Документті жөндетсе алдынан бер қайдан қалды. Айтшы. Сен емес документ жөндетеді, білесің ба? Сен әлі кішкентайсың. Ондай мәселеге шешетін. Ондай мәселені саған құлағыңа құйып тастаған. Сен ондай мәселені білмейсің. Дұрыс па? Ақмарал, сен әженің орны әже болып қалады, папаңдікі папа болып қалады. Барлығы өз орында, барлығын махаббаты өзінше. Анаға деген махаббатқа сенің жүрегің жетеді кең. Анаңа да жақсы көруге рұқсат бар, мүмкіндік те бар. Анаң өзі сенен кешірім сұрап отыр. Ойланасың ба?
Жоқ, мен папаммен қазіргі жағдайда ол өте орынды. Қазір Ақмаралдың жағдайы, тем более мынау кәмелеттік жасөспірімдік шақ қой, подростковый пидрут деп айтады бізде, иә. Сіз біз оны қанша реттен Ақмарал мені кешірші деп мамасы сұрағанмен, біз ойландырғанмен Ақмаралды қазір белгілі бір терапиядан өткізбей, біз Ақмаралдың ойын да жайын да өзгерте алмаймыз. Мына жерде мен айтқым келіп тұрған мәселе, пожалуйста, мамасы мен папасы да. Мәселе документ па? Мәселе сіздерге шынмен документ па, әлде мына қыздың көз жасы ма? Документ жасап берсе болды ғой, балама. Көз жасы. Енді бір ауыздан айтқым келеді. Жоқ, апа, кешіріңіз. Сіз әжесіз, мен жаным жақсы көремін әжені. Әкесі документ үшін сіз осы жерге келдіңіз. Иә. А қыздың өмірі? Ары қарай жағдайы ойламас болып тұрған жоқ. Ал шешесі, туған шешесі, баққан емес, туған өмірге әкелген, осы саналы өмірге алып келген шешесі. Сізге қазір не маңызды? Ақмаралдың документінің дұрыс болып кеткені ма? Барлығы сізге Ақмаралды қарсы қойғаны ма? Ақмаралды сізге кешіргені ма? Не маңызды? Жоғалды алимент төлейім деген үрей ме? Алимент құрып кетсін, алимент төлесе қақтағы бір 30-40 мың ғой. Ақмаралдың өмірін құтқарама ол. Мейлі алимент әжесіне бұйырсын, ана болашақ өкей мамасына бұйырсын, басқа бауырларына бұйырсын, мейлі кетсін 40 мыңда тұрған жағдай емес. Бұл кісі керек емес болған әлімет. Сіз қалай пайда болдыңыз, содан айтылған әңгіме үйде осындай әңгіме қозғалған. Неге шешесі тайраңдап жүр, неге әлімет төлемейді, неге документ жасамайсың деп осындай әңгіме болған үйде. Соның әңгімемен келіп тұрып тұр. Қазір әкесі. Сіздерге әлімет керек емес болса келмейді деп. Онда жыл жетіме жүремек, екі жылдан кейін құжат аласыз бала. Екі жылдан кейін өзі біледі қандай тегін алғы келеді. Екі жыл күтіңдер болды. Екі жылдан кейін өзі автомат түрде удостоверение алған кезде өзі қай кілтті алғысы келеді өзі біледі. Әкесін тегін алады, әкесін тегін алады. Мына жақта тағы бір әжесі бар ғой, келіп маңдайынан ескегісі келмей ма? Мен өзім де сол Ақмарал. Бір келген жоқ. Медетте болған жоқ па? Менде болды. Медет алматыда жұмыс істеймін. Мен бақтым. Сен осыны мына миыңда сақта. Сенің анаң сені өмірге әкелген осы. Сені баққанбыз, сені қарағанбыз. Одан кейін мына апаңа бердік. Апаң бақты, қарады сені, жарай ма? Мақұл ма? Сөйте ғой балапаным. Жарай ма? Ақылың бар сенің. Сен бойжеткен қызсың. Сен папаңның айтқанына тыңдама. Сен әжеңді тыңда. Жарай ма? Әжеңнің қолында өстің. Сен папаң да баққан жоқ сен. Сен әжең баққан. Мақұл ма балапаным? Бақты. Папама баққан жоқ. Әжең бақты сен. Жарай ма балапаным? Ақылың бар қызсың сен. Сен де бойжетесің. Сен де ана боласың. Кейін үлкейесің. Мамаңды іздейсің сен. Жарай ма балапаным? Сен осыны ойыңда сақта. Е, балам? Сен қазір бізді бәрімізді жақсы жек көріп тұрсың. Сен бізді жек көріп тұрсың. Апаң, мамаңды жек көріп тұрсың. Бірақ саған кейін керек болады. Жарай ма, балапан? Сенің өмірің алда. Оқисың әлі. Жақсы, Гүлмира ханым. Күшті боласың. Жарай ма, балам? Сөйте ғой, ақылың бар. Ақмарал, осы студиядағы осыншама адамдардың ішіндегі саған ең жақын адам кім, айта қойшы? Папам мен апам. Қасында отырған әкең мен әжең, иә? Енді Жұлдыз, сіз кешірім сұраймын дедіңіз, қызымды жақсы көремін дедіңіз. Мұндағы басты мәселе бұл құжат мәселесі. Егер бұл кісілер сіздің қызыңызды көрсеткісі келмесе, студияға қызыңызды әкелмесет деп ойлаймын. Мұндағы басты мәселе сіздердің өткен өкініштеріңіз, өткендегі өкпелеріңіз, реніштеріңіздің бәрі ол тек қана сіздердің араларыңызда болған дүние. Бұған Ақмаралдың ешқандай қатысы жоқ. Ол бөлек адам. Иә, сіздердің мынау махаббаттарыңыз ба, некелеріңіздің арасынан шыққан дүниеге келген бала. Және ол бала сіздердің қателіктеріңіз үшін, сіздердің өкпе реніштеріңіз үшін жауап беруге міндетті емес. Құжаты дұрыс болмаса ертеңгі күні неше түрлі құқықтық құқай көретін болады. Сіз оны түсінесіз бе? Ертең кәмелеттік жасқа толады, азамат болады. Сол кезде құжаты дұрыс емес болғандықтан түрлі мүмкіндіктерден қағылады. Кем дегенде оқуға түсе алмай қалады. Сіз қызыңыздың оқуға түскенін қалайсыз ба?
жоғары білім алғанын қалайсыз ба? Қалайым. Жұлдыз, мысалы сіз өмір бақи қара жұмыс істедіңіз, е? Не. Әжесі сіз де. Осы күнге дейін қазір тау тасты кезіп мал бағып жүрсіз. Солай ғой. Ал енді сол сіздердің бастарыңыздағы дүние қызыңыздың, немереңіздің бастан өткенін қалайсыз ба? Қаламаймыз. Қаламайсыз. А егер оны қаламасаңыздар, оны түзетудің жалғыз амалы құжатын дұрыстап беру. Соған сіздер дайынсыздар ма? Келісесіздер ме? Келісеміз. Біз осы уақытқа дейін бастап сіздерден ешқандай алимент талап етейін деп тұрған жоқ. Жоқ, бастатпадық. Сіздердің де ойлайтындарыңыз баланың қамы. Бұл кісілердің де ойлайтыны баланың қамы болып тұр. Мен қызыма айттым. Онда бір ортақ шешімге келейікші. Өкпе ренішті, бір-бірлеріңізге деген жек көрінішті бәрін ысырып тастап, мынау ортадағы Ақмарал үшін күш біріктіріп, осы мәселені шешуге дайынсыздар ма? Дайынбыз. Бәрекелді. Біз сол уақытта дайындамыз. Сүндіндеріңізге көп рахмет айтамын. Сол кезде дайындамыз. Осы мәселені. Берейік деп. Өзінің әкесі ғой, береміз деп айтқанбыз. Сол уақытта да айтқанмын мен. Шақыртқан кезде де айтқанмын. Енді әжесі, Жұлдыздың реніші қызымды көрсетпейді дейді. Енді кез келген уақытта анасына көрсетуге дайынсыз ба? Көрсін, көре берсін. Жұрттың алдында. Ешқандай қарсылықсыз. О, мен өткен жоқ, келген жоқ ол маған балам. Алдыма бір келген жоқ. Мен ауылда отырам ғой. Алдыңызға келсе, сіз... Кешіретінен, кіргізетін едім мен оны. Өзім басымнан өткен дүниелер бар ғой, ондай менің басымнан. Өйткені сіз де анасыз, сіз де білесіз, түсінесіз. Ол мен ондайым жоқ ол бала. Ол мен бір немесімін ғой, тас жүрек емеспін. Жақсы, бір-бірлеріңізді түсінген секілдісіздер. Міне, дүйім жұрттың алдында сіздерге айтып отыр. Кез келген уақытта қызыңызды сіз көре аласыз. Ал сіздер өз кезегінде мына қызыңыздың құжатын дұрыстап беруге атсалысыңыздар. Құжат мәселесі ол сізге де қажет емес. Сіздің бұрынғы күйеуіңізге де қажет емес. Мына кісіге де қажет емес. Сіздердің қыздарыңызға қажет. Енді осы мәселеде бұл мәселе неден шықты? Бұл мәселенің бір жағынан заң білмегеннен, қарапайым ережені ұқпағаннан шығып тұр ғой. Дәл осы жерде Тілеужан мырза, осы отбасына кішкентай Ақмаралымыздың құжатын дұрыстап, болашағына, жарқын жол ашуына сіз көмектесесіз бе? Әрине, оны көмектесеміз, бірақ бұл жерде тым қиындығы жоқ. Бұл кісі қазір екеуі бірге баратты, жаңа өздерінің жергілікті жерінің сон дейді ғой, қазір халыққа қызмет көрді. Сол жерге баратты, өтініш береді, туу туралы куәлігіне әкеліп таниды. Танығаннан кейін сол жерде туу туралы жаңасын алады, болды. Ешқандай кедергі жоқ. Жақсы, көп рахмет. Ең бастысы өтінішті бірге беру керек. Бұл кісі айту керек. Мына кісі осы қыздың әкесі, осы кісінің әкесі деп тануын сұраймын деген өтініш береді. Ана кісі, иә, мен осы қыздың әкесімін, мен осының әкесі деп тануын сұраймын дейді. Болды, екеуін өтініш алады да, жаңа метрге бере салады, болды, әкеліп таниды да. Жақсы, осы жерде мына Лаура... түсінбеушілік, бір-біріне ерексіп, ана баланы көрсетпегеннен кейін болған ерекседі, бір-біріне жаңа тіл тигізеді, сондай ме деп жүрген нәрсе ғой. Бұл ешкімге не жоқ. Шынымен де мына қызды қазір әкесі былай-былай ана жаққа, мына жаққа апарайын десе, жарайды, Алматы болмаса Астанаға апаруға, оқуға апарайын десе, алып жүре алмайды, өйткені ол ешкім емес құжат бойынша. Өйткені кәмелет жасқа толмаған адамның қасында әкесі или шешесі жүру керек. Егер бұл әкесі болмағаннан кейін ол жүре алмайды қасында. Сізді сенімхат алу керек. Ал сіз таппай жатса тағы қиналады бұл кісілер. Сенім қат болмаған деген баланы алып жүре алмайды. Жақсы, рахмет. Кедергі болмау керек. Сол үшін балаға қиян болмау керек қой. Тілеужан мырза, көмегіңізге көп рахмет. Және осы жерде сіз айтқандай бұл мәселенің бәрі өткенге өкініш, өкпе дегеннен туып жатыр ғой. Осы жерде бәлкім Лаура ханым сізде психолог ретінде, маман ретінде көмектесерсіз деп ойлаймын. Көмектесермін емес, көмектесу керекпін. Біріншіден. Мұнда бірінші кезекте көмек керек болып тұр ғой. Ақмарал ханым бөпе әлі де өзінің жағына жетпеген. Қазір бұл кісіні бүкіл Қазақстан көріп жатыр. Өзінің құрбы құрдастары көріп жатыр. Моральдық тұрғыда, материалдық демеймін, моральдық тұрғыда қызда қандай шығын көріп жатқанын мына екі әкесі мен шешесінің былықпайынан шығып жатқан үшін қыз зардап шегіп жатыр. Ол ертең досына, құрбысына қарау үшін қандай бет, қандай ішіндегі ыза, мен не деп айтады, жұрттар не деп айтады, осының барлығы қызы қаншалықты ауыр. Мен айтамын да, әкесі осыны сіз көтере аласыз ба? Бүкіл жан жақтағылар келіп сіздің бетіңізге басса. Лаура ханым, сізге көп рахмет. Онда дәл қазір
bizim sarapçılarımın studiya sırtında akıldasılarınızı adım bulat. Biz Osman Bağdarlamamızı ayaktayınız.